Сәлем, сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге тұтығуды түзетуге арналған жаңылтпаштармен бөлісетін боламын. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Иә, достар, сіздер білесіздер, жалпы тұтығуды жеңу үшін артикуляциялық жаттығулар жасау керек, жаңылтпаштар айту керек және де психологиялық, яғни сіздерге дайындық қажет болады. Соның ішінде бүгін біз сіздермен бірге тұтығуды түзетуге арналған жаңылтпаштармен бөлісемін. Егер де сіздерде тұтығу жоқ болса да, бұл жаңылтпаштарды сіздерге айтып көру ешқандай да қиыншылық тудырмайды деген ойдамын. Және де ең бастысы, кез келген жаңылтпаштарды қателіксіз айтсаңыздар, сіздердің дикцияларыңыз жақсара түсетін болатынын ұмытпаңыздар. Олай болса, достар, бастайық. Ең алдымен біз қысқа нұсқа жаңылтпаштарға тоқтаймыз, одан кейін орташа деңгейдегі және одан кейін ең соңында біз ұзын, яғни ұзын сонар жаңылтпаштарға тоқтайтын боламыз. Олай болса, менімен бірге айтып көріңіздер. Қаптаған қап, қаптаған қапты тап. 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 Міне осылай, достар, менімен бірге әр жаңылтпашты қайталап отырыңыздар. Шеше, шеше, неше кесе сынды кеше? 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 Тас тазыны тырнапты, тас тазыны қырыпты. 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 Орташа деңгейдегі жаңылтпаштарға өтеміз. Қара қарға қарқылдап, қар үстінде жүр қорқылдап. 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 Базардан базарға барып, базарлық алып барамын. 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 Сап, сап, сарайға сап, сарайда сан сапа бар. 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 Кезекте, достар, біз сіздермен ұзын жаңылтпаштарға тоқтаймыз. Бықпақ суға бөккен бақ, бақ ішінде бөдене, бөденеден басқа да бір-бірінен бөлек бақа бар. Суға бөккен бақ, бақ ішінде бөдене, бөденеден басқа да бір-бірінен бөлек бақа бар. Бықпақ суға бөккен бақ, бақ ішінде бөдене, бөденеден басқа да бір-бірінен бөлек бақа бар. Бықпақ суға бөккен бақ, бақ ішінде бөдене, бөденеден басқа да бір-бірінен бөлек бақа бар. Жыр тыңдайды, жыр тыңдаған жұрт жылады. Жыр тыңдаған жұртты жырмен жұбатты Жұмабай. Жұрт жиналып жыр тыңдайды, жыр тыңдаған жұрт жылады. Жыр тыңдаған жұртты жырмен жұбатты Жұмабай. Жұрт жиналып жыр тыңдайды, жыр тыңдаған жұрт жылады. Жыр тыңдаған жұртты жырмен жұбатты Жұмабай. Жұмабай. Жұрт жиналып жыр тыңдайды, жыр тыңдаған жұрт жылады. Жыр тыңдаған жұртты жырмен жұбатты Жұмабай. Жұрт жиналып жыр тыңдайды, жыр тыңдаған жұрт жылады. Жыр тыңдаған жұртты жырмен жұбатты Жұмабай. Достар, бүгінгі видео осымен аяқталды. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.